Assalamu alaikum barcha dostlar. Adam bolgan soң пендешиликпен бирөөлөрдүн сыртынан түрлү гайбат айтып өсөктөп коётуңуз бар. Кээде бирөөлөрдүн сыртынан мындай да айтып айтып жатат. Эй, ул адам болмайт. Жүрөктүн ортасы дурус эмес. Содан бир жакшы болушак көрмөйм деген сөздөр эл арасында жиі ушурасып жатат. Муну өмүрдө жаман болуп жүрүп, иманга келип, не бир жакшылыктарды истеген кишилер алган өмүрдө. Бул окуя ислам әлеминин Алжир мемлекетинде болгон экен. Ол кісі бүгінде жасы 80-ге келіп қалған, сол кісінің басынан өткен хикая. Жастайынан елді, халықты жақсылыққа үгіттеп, дінге шақырып, иманға тәрбиелейді екен. Күн сайын Алжирдегі алып базардың жанындағы кішкентай мешітке жамағат тартады екен. Жасы небәрі 17-те, 80-бі күні базарға шығады. Базарға кетіп атқан адамдардың көбіне айтады: «Ей, біздің дініміз бір, хақты таны. Келіңізде мына мешітке 2 рәкат намаз оқып кетіңізші. Дұға жасап кетіңізші» деп талай адамға айтады. Бірақ бірде бір адам оның айтқанына құлақ аспайды. Таң намазынан кейін басталған әрекеті шам намазына дейін жалғасады. Бірде бір адам оны елеп ескермейді. Амалсыздан бүгін бірде бір адамды мешітке тарта алмадым ау деген бір өкініш өзегін өртеп, мешітке кірейін деп бара жатса, алыстан бір ақсақалды байқап қалады. Жас 60-тан асқан, әрең келе жатыр дейді. Жас бала атаны көріп, үлкен бір олжа тапқандай қатты қуанады. Ата, жүріңізші мұнда, мешітке кіріп, елмен бірге намаз оқып, дұға жасаңызшы дейді. Ана, ата, не себепті дейді? Ата, біздің дініміз бір, Алланың сөзін тыңдап кетіңізші дейді. Ана, ақсақал, баланың сөзін қимай, оның дегеніне еріп, айтқанымен бірге жүреді. Мешітке кірсе, мешіттің ішінде отқан жамағат, үлкен кісілер, жаңағы атамен қатарлас болған замандастары қатты ашуланып, бірі таяғымен, бірі галошымен жаңағы кісіні төмпештеп жатыр дейді. Ұрып жатыр, ұрып жатыр. Жаңағы бала түсінбейді. Өзі алып келгеннен кейін Абу Солих, Абу Солих деп айқайлайды. Абу Солих деген сол мешіттің имамы болса керек. Сөйтіп Абу Солих келіп, жаңағы жерде мән-жайды көріп, не болып жатыр деп қараса, жаңағы атаны көріп қалады. Көретті: «Ей, бұл неге алып келдің? Бұл осы маңдағы ең атақты ішетіндердің бірі ғой» деп айтады. Сол кезде 17 жасыма дейін арақтың иісін мүлдем білмеген екем деп айтады. Мұны әкелуін әкелдің, енді шығарып таста. Бұл мешітімізді ластайды деп айтып жатыр дейді жамағат. Жаңағы атаға айтам: «Жүріңіз, сыртқа шығыңыз». «Жоқ, мен шықпаймын. Мен осында қалам, сендермен бірге болам» деп айтып жатыр дейді. «Мақұл, шықпасаңыз шықпаңыз. Олай болса, сіз дәрет алыңыз, ғұсыл алыңыз» деп дәретханаға апарады. Мешітке келеді, уақыт кірді, елмен бірге, жұртпен бірге намазға тұрады. Өзім алып келгеннен кейін көз қиығымен қарап қоямын дейді. Бірдеңе бүлдірсе өзім жауап беремін ғой дейді. 3 рәкат намаз бітті шам намазының. Имам сәлем берді. Жаңа кісі орнынан тұрмайды дейді. Бұл кісі бірінші рет намаз оқып жатыр. Алласын сондай сағынған болу керек деп барып, «Ей, тұр, намаз бітті» деп түртіп қалсақ, рухы көтеріліп кетті дейді. Аманат болған жанын тапсырып қойыпты дейді. Сонда имам өз-өзіне қатты қапаланып, «Мен бұны барынша мешіттен аластатып, мешіттен шығаруға тырыстым, бірақ Алла оның жанын сәждеде алуды қалаған екен ғой» деп жаңағы кісінің сәждеде жан тапсырғанына қуанады. Сонда имам: «Мен мына мешітте 50 жылдан бері қызмет етіп жатырмын, мен де жанымды сәждеде тапсырар ма екен» деген ойда қалады. Жалпы жақсы адамның өткерген небір жаман күндері бар, ал жаман адамның да болашақ жақсы күндері бар екенін ұмытпауымыз керек, ағайын.